Ақшам шерифлеріңіз қайырлы олсын. Бүгін декабрінің 20-і, Векрім Ижғалінің 1027-сі. Заман эфирімізде бүгін бойле хабарлер. Түркиеде Руси елшісінің Ольдуров ахабетлері. Берлинде Юг арабасы алтында 12 инсан әлек олды. Русия Украинаны сүрелі сценарий бойынша бомбаламаға істей. Этими ракетами, ракетами Искандер, авиация. Фактически сирийский вариант. Бірлешкен Милетлер Тешкеляты Қырымнен бағлы резолюцияға қол тұтты. Украиналы лейхасына БМТ-нің 70 девлет азалары қол тұтты. 26-сы қаршы чықты, 27-сы есе битараф олдылар. БМТ-нің баш ассамблеясының 3-ші комитеті девамында ноябрь 15 күні Қырым Мұхтар Джумхуриеті Виях Яршерінде инсан ақылары еле вазиет резолюция лейхасы қабул етілді. Илк кере БМТ-нің весіқаларында Русияны истиляжы девлет деп адландырдылар, Қырым Виях Ярысе вақтынжа ижғалдерген территория оларақ бергіленді. Бүгін Украина Юхары Шурасында депутатлар 2017 сенесіне бюджетіні қабул етмек кереклер. Салында Назерлер кабинетінің векілері Виакиметриесі Владимир Гройсман бұлына. Сенесінің Эсас Малье Весиқасыны қабул етмек азырлығы ақында Петр Порошенко блокның фракциясы Ве Народный фронт білдірділер. Батькевщина Ве Мухалиф блокы ісе Мескүр Весиқаға Пол тут майджахлар. Радикаль вес самопомощь вархалардайсе, да тушинелер, тахмиллер не куре, депутатларнын бір қысымы бюджетке пол тут аджах. Депутатлар бүгін ашамға қадар чалышай джахулалар, чунки вақыт аз қалды. Сонки мудет джума күні шымды бюджет канун лейхаларны бақып чықаралар верей берелер. Бюджетны қабул етмек үчін ен аздан 226 рей керек. Шымдыки вақытта рейлер дайок. Закон про спецконфіскацію повинен бути прийнятий, вкрадені гроші повернутися в бюджет. Гроші Януковича мають працювати на оборонний комплекс, повинні піти на соціальні пільги. І сьогодні наші колеги зареєстрували законопроект, яким передбачається, що 1,5 мільярда доларів, які уряд Яценюка заарештував понад 2 роки тому, будуть повернуті в бюджет і одразу ж будуть розподілені 50% на оборону та національну безпеку, а 50% на підвищення соціальних стандартів. Націоналізований банк – це добре, це стабільність людей і стабільність фінансової системи. 150 мільярдів гривень з державного бюджету України. Це з яким коштом? Коштом садочків, коштом шкіл, коштом доріг, коштом місцевих громад. Цей бюджет забирає в місцевих громадах практично все, що дали ми з вами протягом минулих 2 років. 2017 сенесінің бюджетінде Қырымны азат ету мәселесіне пара етішмей. Бұны Украина халық депутаты Қырым татар халқының еткішісі Мустафа Джемилев білдірді. Потом на Крымский дом просили. Сонра Крым эвы үчін істедік. Анда да пек аз пара берілді, анда бір сыра іш бар. Тамир ішлеріні япмақ керек. Онлайн мемлекет зор алда, пара етмей. Ама Крымның ижгалден азат етілмесі оқ сырада олмақ керек. Ен азындан бізге не үчін бойле олғанны аңлатмақ керек еді. Русия Украинаны сүрие сценарий бойынша бомбалайжақ. Бұны арби сияси тақықатлар меркезінің арби эксперті Михаил Александров білдірді. О башта Украина тынчылықны бозғанны беклемеге ондан сон есе авиадарбелер этмек ве Донбасқа Кутливи Русия ордуларының ұжымене бағышланған теклиф етті. Ракетными системами. Ракета системалары, канатлы ракета, Искандер ракеталары ве авиация еле. Аман-аман Сурия варианты Украинаның арби инфраструктурасы, бах, идаре, аваму дафасы меркезы, ағыр селя йоқ етілгеніне қадар. Система ПВО, тяжелая. Чигозның ішы бойынша 58 махкеме отырышында Ступина шерінден видеобақ бойынша зарарланған Лабынцев сорғыдан кешірілгендір. Бұ ақта ұс Фейсбук сайфесінде адвокат Николай Полозов білдіре. Лабынцевның изатлары әвел сорғыдан кешірілген, оның омюр арқадашының изатларындан фарх еті.
Меджлис рейсін муавина ақтем чегозны 2014-сі февраль 26-сында Қырым Юхары Шурасының бинасы янында күтлеви незамсылықларының тешкелі тілмесінде қабатлайлар. Зарар көрген кіші Қырым татарлар басты, байрақлар бағланған лескер таяқлары бар еді деп айтты. Олар бош пластик шешілерінен келді. Оларыны аттылар. Чигозны көрмеді, ве оның япханлары ақында Лабынцев бір шей айтып оламады. Нетижеде тақхатшы оны зарар көрген кіші оларақ, ялыныз оның сөзлеріне сасланып таныды. Тақхатшыға берілген видеода Лабынцев ве тақхатшы оны тапмадылар. 26 февраля ши бойынша бүгін дабыр қатша сұрға чекілді. Бұ ақта адвокат Эдем Семедляев білдірді. Оның сөзлеріне көре махкеме отырышы қадылар іштен чекмесі бойынша олған шикетінден башланды. Адвокатының фікірінше қадылар махкеме ішінде мерақланғанларындандыр. Шатлар умуми ибарелерін айталар. Яни митинг олғаны ақында, екі тараф олғанына, лекин ким күтлеви незамсыдылықларыны тешкел еткені, қырымтатарларынен ким итаре еткені ақында, тек бір шат айтты ке, она белі ке қырымтатарларынен Чубаров идаре етті. Мен қорған Асанов Алены кімсе көрмеді ве білмей. О, Юхары Шурасының мүлкіні бозғаны ақында белі дегіл. Кремль контролит кем Карамнан Юхара Махкемесы Меджлис азасы имени Авамилеванын пара джизасыны ляху етті. Махкеме Авамилеванын Бахчисарай район Махкемесынын мемури джинает ишлемесіне дайыр карарындан берген шикеет аризасыны бақты. Бахчисарайнын ижгальджи акиметы Меджлисынын бір кач азасына пара джизасыны берген еді. Меджлис рейсын муавины Ильми Умеровнын эвенде ясақ етілген топлашуфда иштрах еткенлер 1000 рублеги яхын джеза төлемек керек. Верховный суд Республики Крым. Бахчисарай район махкемесінің қарарына Юқары махкемесі ляғу етті. Бұның несі себебі Бахчисарай махкемесі Русия қануларына қаршы махкеме топлашуына там шатыны, яғни протоколны тешкел еткен полиция майорыны Давид Этменге рет еткенедір. Киевдегі Русиэль Чиханесы янында сурелілерінің наразылық акциясы 5 күнден берілі девам еті. Оларанда геже күндіз қалып, Русиеден Алеппаны терк етмесіні талап етелер. Наразылық көстергенлерге Меджлис рейсі Рифат Чубаров да қошылды. Русия Асадқа ярдымыны тоқтаса еді, сүредеке зорбалықлары чоқтан тоқтарыды. Біз іч бір вақыт террористик әрекетлеріні тоқтатып оламамыз. Русия девлеті хатырлама керек, әршенің интихамы бар. Русия сүреден башлап тоқтанма керек. Путин ве Эрдоган анлаштылар. Анкарада Русия елшісінің өлдірігі провокациядыр. Түркияның махсус қызметлері қатилінің сойу олған 5 кіші яхаланғандыр. Дайки қабат ортағы қыдырмақтадыр. Түркиядеки Русия елшісі Андрей Карлов Анкарадаки земаневи санатлар меркезіні зерет етіп, селялы ұжымге оғырағандыр. Ұжым еткен кішіні полиция хадимлері атып өлдірді. Совершенное преступление – это, безусловно, провокация. Будженет провокация олғанында эминміз. Онын эсаз мақсады Русия ве Түркия арасында мунасибетлеріні бозмақтыр. Ве Русия, Түркия, Иранның ярдымынен сүредеки барышықны тоқтамақтыр. Буна жевап бір – терроризмге қаршы күрешіні куветлестіреджеміз. Айдытлар бұны яхшы дуялар. Другими странами, заинтересованными в урегулировании межсирийского конфликта. Олайын ардындан Sayın Putin'le yapmış olduğumuz görüşmede bunun bir provokasyon olduğu noktasında hemfikiriz ve burada herhangi bir ihtilafta söz konusu değildir. Ve bir soruşturmayla ilgili operasyon merkezini kendilerinin de göndereceği elemanlarla birlikte yapmanın çok daha isabetli olacağı ifadesini kullandılar.
Москвада Русия, Түркия ве Иран тышкы ишлері назирлері курышты. Түркия назиры түрк халқы адындан тазиелер білдірді. Өлдірілген дипломатының ады әбеделештірілежек деп вады етті. Ve kendisinin adını hem Ankara'da hem de yüreğimizde yaşatacağız. Büyükelçiliğimizin olduğu sokağın ismine de Andrei Kavlov'un ismini vereceğiz. İsmini değiştireceğiz. Başbakanımız dün akşam telefonda söyledi. Элчи өлдірілгенден бірқач саат кешкен сон Анкарадаки Америка Кошма Штатларынын элчи ханесы янында селялы эркек якалагандар. У дипломатик миссиясынын бинасына кірмеге тұрышқаны беллі. Джинайетчинын селясыны алынарақ якалангандар. Берлинде Юг Арабасы инсанларының топлы тұрған еріне айдап 12 инсанны өлдіріп ве 50-сыны яраланғандыр. Вахия Шер меркезінде ерлештірілген Милад байрамына бағышланған ярмалықта олып кечті. Шатларының сөзлеріне көре араба базарға йол алып, инсанларының үстінден кечті. Арабаджы сақланмаға істеген, ләкен полис хадимлері оны яқаланғанлар. Юк машинасы анда келеп чықты да, дұғыру инсанлар өзеріне юри башлады. Мен орада анда тұра едім. О насыл әтіп келгеніні көрдім, весон арабачы қачып башлады. Мен оқдавышына ешіттім. Екі дәққадан сон полиция келіп, юк машинасыны назарет алтында алды. Мында юк машинасы келгенде біз мұндан кетіп отыра едық. Мен ве мүр аркадашым өгінден тамам өгінден кешті. Арабанен арамызда үч ве аркадашымнен араба арасында 5 метр бар еді. Кірштен кетіп, маняны орды да кетіп кетті. Шымды вазиет незарет алтында. Ама бізім досларымыз да әйвел башындан кешілген вақалар өз бергенде ве бұ вақалар башқа шерледі олған есе, хұсусан елінің бұ күнлеріне келгенде пек депрессив вазиетке түшесі. Ұжым әткен инсан Пакистанлы олғаны таздықланса, бұны қабыл өтмек пек зор олажақ. Қачықларға ярдым әткен немселер, ве ярдымға мұқтач олғанлар, да бетер азап чекеджеклер. Ғайып олған ату аскерлерінің сой соплары Минск алашмаларының черчевесінде тақымны тізмеге чағыралар. Оларының баллары Украина незіретінде олмаған топрақларда ғайып олғанлар. Тавсилятлы жа Левхамызда. Просто я не хочу, чтобы они сюда пришли, и ця розруха була у нас тут. Ой, Дженкеткенде оғлы үч қызы се 5 жашны толдырайды. Ростан Суган Илавайский янында дженклеше еді. Растяшкаларда зарарын көріп, террористлер оны эсірлеке алды. Анасының айтқанына көре 2014 сенесі октябрь айында ФСБ хадимлері Руслан Сугакны Ростов-на-Дануға алып кеттілер. Бұл күнге қадар бірде-бір хабер йоқтыр. У бабасының қызы еді, насыл көлмек, насыл орбаны кейгені яқшы біле еді. Шым досты, мектептен қайтқан сон бабасына мектуплерін язмаға башылай, сон оларыны ресім янында топлай. Бабасы әрге қайтқан сон она оқы жақ деп үміп беслей. Екі елдан зәдедің ке бұл қадынлар әлі қолған веса қалғанлар арасында өз балаларынан қыдыралыр. Қоранталар Украин девлетіні ве дүния топлылығыны Минск анлашма черчевесінде мақсус волонтерн группасы тізмеге реча етелер. Эсерлер аққында айталар, олар аққында хабер ішітле. Ама ғайып олғанлар аққында бір шей ёқ. Шымды 21-ші асыр, оларны да тапмақ мүмкін. Бізлер Минск анлашмасы черчевесінде мақсус волонтер группасының тешкелі түрмесіні істейміз. Олсын бұ группаға Русия векілері ве халқара тешкелі атлар кірсін. Екі елдан зияде бұ меселенен бір кімсе оғырашмай. Дорт из Досан Эк Украин ватандашы Донбасста исече ғайып олғандыр, деп қайдете Украина телекесізлі қызметінің хадимлері. Бұна бақмадан қыдыровны девам етелер, ама ижғал етілген территорияға аяқ басмаға чәресі йоқ. Бұ ел ішінде жойылған 216 инсанның статус денешті. Бізлер әрекетлеріні девам етіжекміз. Егерде олар әляк олмасалар біле, бізлер оларыны тапмақ керекміз, ве қоранталарға қайтармақ керекміз.
найти всех ребят. Украин телекесізле қызметі берген мәліматқа көре, жең башлағанындан берлі 3084 украин ватандашыны яда тапқан, яда құртырғандырлар. Эльвина Сидбулаева, Асан Иминов, Заман, АТР. Бұбызым сонки хабирамызады, бойсунмағанлар или олыңыз. Көрішмек үзірем.